Черкестан сөйлейміз, күн яқшы осын бағалы радио тыңлаушылар. Эфирде республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Микрофонның алдында Алимат Матакаева. Заман сөйлі 12:11 дақиқа. Басылаймыз бізде республикада деген радио беруімізді. Бүгінгі күнде футбол ойыны саулай дүнияда енді бек сыймын пайдаланатаған спорттың түрлісі болады. Қалада, яде ауылда яшайтаған яс балалар топпан аяқ үстіне тевен басқанда ойнап баслайдылар. Көплерге бұл ойын саулай яшаулары бойынша сүйгін әрекеті болып қалады. 50 жылдан артық заманда Айкон халқауының яслары жиылып футбол командасын түзелдір. Қатықстан соң бірінші боп шығатаған Алеме Чешеке Шабденнің атын командаға мұнда ойнайтаған Анатолий Аюбов береді. Сол болған істердің замандасы Тахир Унаджев Шабденнің бірінші аватлар ақында бұлай ескереді. Басланған ұназат 60-шы еллардың басында мұна вараталар нелерді бізде еғуды. Таслар салып, бір-бірімізбен сәлеметтер жоғары бетпен төмен бет деп. Төмен бетте мен яқта Унаджи Башир, мен Жимакулова болып сөйтіп, бір команда жиямыз. Жоғары бетте Мури Байысов, ағасы Батай, Найманов Султан, Найманов Құсы. Олар жоғары бет еді. Бір-бірімізбен сөйтіп сәлеметтер танып. Сонадан басланған сөйтіп, ондан соң ойымызға келді, сонда Соперничество қояқта бір команда жияқ, бір нетек деп. Армияға кеттім 67-ші жылда. Екі ел армияда болдым, армиядан келген заманда. Уже қарадым яслар, ол мен санаймын, Мури жиған, Мури организатор, Муридің заслугасы, школға напротив, басында футбольный поле біздің төмен беттеді. Біз сонда салған ек басында. Налар уже кетіп, школына яна салып, сет команда қарайт етілген, ару ораталарда салынған. Уже официальный команда Шабден деп. Көп чемпион да болдық Уражайда. Аңсында обществолардың арасында да кірісіп, онда да болдық. Ленин Йолы газетінің кубогын ала тұрдық. Ленинский знаметті ала тұрдық кубокты. Вот. Онан Крайға кірдік, Крайда да ойнадық. Ну, басын басылағанлар айтағым, ятқан ерінде енетілі осынлар. Жимакул Шахим деп баратымызды тұратаны. Шамтай деп айтатанымыз. Кабардай Вамырби. Вот. Утагонов Құсы, баратарларды айтып келсем. Байрамуков Хусейн сөйледі ару. Енді мұрадым бар Распаға ұлыман. Защитниклер ол бізде сол Аюбов Толик тұратанады. Магомед Жагапиров. Магомед Жагапировты бір выделят еткін келеді. Көтерсінен бек постоянна бұтсасы несі елтырап, нетіп көтербек таза болып сөйтіп келетанады. Біз пример алды бір. Найманов Құсы, Найманов Султан, Карасов Ильяс, Унаджил Башир, Мурида айтып алдым, Байыс Мури, оның ағасы Батай ойнаған. Барануков Борис ойнайтаған еді бізде сол заманларда. Ну деп алып келген заманда Сикалиев Мисаби, Сикалиев Сафарби. Бүгінгі күнде Валерий Аюбов Қараша Шеркеш технологиялық академиясының ден қару культура кафедрасының тамадасы көп дәрежелерге жеткен. Ама заманында ол да Шабденде ойнаған. Мына үкілінерден соң біз уже басладық. Оны айтқым келеді, ол басқан заманда бек күшілі команда айтып, біз о заманда көп нелерді неттік біз. Призлер алдық, кубокларды алдық, республикада осын, районда осын, республикада осын, айтқандайын соң. Ансын тағы да біз 82-ші елден еден уже біз Ставрополь-де, уже Ставропольский край дойна басладық. Среди городов и районов деп. Бізде екі не бар еді, екі зона. Ставропольский бар еді и Кабминводский. Лермонтовқа келген заманда, Лермонтов город, Лермонтов, онда сорын команда кубок полуфиналда ойнаймыз. Балаларымыз да еңілді, юношыларымыз еңілділер, а болельщиклер, зрительдер орын. Бамында бір ауыл келген, бір қайдыбыз, зат команда екен ауыз еді, Шабден деген. Біз иконы шығып басқан заманда, олармен бек не ойнадық, полуфинал, финалға шықпай еді. Финал біздің ауылда болмай еді, Ставропольский райдың финалы бізде болмай еді. Сонан
бек кышлы ойнадық, неттік, ну, бір 1-0 мен еңілдікте, ну, соңында шыққан заманда болельщиклер, вот мыналар қалай, біз ауыл-ауылдық дедік, ну, қайды ару команда мында, ару деп сөйтіп сүйініп, бізге сонды затларды айттылар. Сол заманлардан алып, Икунхалк ауылынан Шабден командадың егіт яслары өз атларын көптен айттырып келеділер. Заманлар, несілер ауысадылар, ама ауыл яслары футбол ойынды қоймайдылар, оны өрліндірмеге, көтермеге күш салып келеділер. Сол заманларда біз ойнайтын заманларда да. Көп, мен айттым келеді, тұқымылы команда деп айтпа олақсыз біз. Оларда, сөйт базы, Унаджевлер, Менелар, Айубовлар, Наймановлар, Кубековлар, үшеу, дөртеу олып, семилардан сөйт-сөйт, Жымакуловлар, көп, Сикалиевлер, сөйт-сөйт, біз сонды семилармен, командалымын, обязательно сөйт тұратаныңыз. Ембек ару деп, бір-бірімізді аңылап, бір-бірімізді біріп, сөйт-сөйт ойнағамыз біз. Айтқым келеді, тағы, мене сөйлеуі командамай, мене бізден соң, бардылар Мунирар, Мунир Кумеков, Кубеков, олар бізден соң, бізім ғамадан соң, бізім ойнанан соң. Ансын сөйлеуі мені яслар, уже бізім балларымыз, бізім уже внукларымыз да бар, балларымыз да бар, ясларымыз да бар, ойнайлар. Олар да сау осынлар, мені надай етімісілер. Біз уже онадай неді ойланғаны, бізден соң ондай күшілі команда болақ тұвар не деп, но мені сөйлеу заманда, именно бізім ауылдан, именно бізім яслар. Бек молодцылар, ару өзін көрістеділер, көрістіктілер тағы да. Көп ясар, көп ясар, өзлерін күшін сағанлар, ұсталықтарын бергенлер. Бүгінгі күнде мен бек сүйінемен, міне бізім ясларымыз, нәді чемпионлар болып деп, мен сөйле 30 жылдан бері Якутиядамын. Ну, әсте тұраман, Зауырбек, Найманов Қосы, Жымакулов Вова, бойнаған бізбен. Вот. Солар ман звонит деп сөйлескен заманда, олар ма бәрі хабарларды айтып тұрадылар. Оға мен сүйініп, мен бек сүйініп, өзім онда болғанда есіп санаймын сол араларында. Мына деп қарап айтамын, сау болыңыз яслар, сөйтіп сылаңыз, берік болыңыз. Ару иконлерсіз, ару кішкелер болмайды дейді, сонан себебі біз замандағылар старат сеттік, болған затларымыз бәріміз деп, оларға біздің мұрадымыз толған деп санаймын. Неше бір еллар артта Москва қаласында яшайтаған Ноғай халқына аллал яслар футбол арқалы түрлі құралларда яшайтаған халқтың елшілерін біріктірер мұратта Ноғай футбол лигасын түзділер. Ногайская община, Ноғай Ямағат организацияның қатынасушыларының ойларын Ноғай футболшылар мақыл көрділер. Турасы манда көп өмірлер артта айырылмаға амалсыз болған мүлетті зат біріктірме ойлақты. Әлбетте спорт. Ой игі болды. Эмміне Икунхалктан Шабден командасы Москваға йолланды. Мұнда қызықлы ойындардың тамамында бірінші орында алғанларынан соң Шабден ұзақ Норвегияға, оның бас қаласы Ослаға йол алды. Камиль Аюбов сөйлегі заманда Ноғай районның спорт бөлігін басшылайды, ама футболдан шет қағылып қалмайды. Бар базасыларда да қатынасады. Проект 2015 жылда басланған. Біз 2 жыл ойнамадық онда. 2017 жылда басладық, яслар шықты, бізге Москвадан Ногайский община деп бар, олар шықты бізге, яслар командаңыз бар, ойнақ болсаңыз келіңіз деп. Біз сонман бардық Москва, онда бірінші алдық. Сонадан сон Норвегия қыралға сонда болған финал. Дүниядың ойлардың Ногайский лигадың сонда да шықты да, сонда да бірінші алдық. Норвегия кеткенде еті қыралдан ойлар бар еді. О, Норвегия, Турция, Румыния, Голландия, Германия, Швеция и біз Россиядан келгенек. Бізді кегенде бек сыйладылар. Янымызда ерділер, зат керек, аз шексі, сауай зат аруым, тұрған еріңіз аруым. Сонда бек көп ноғайлармен біз таныстық. Сөйледі интернетте сауайымында тұтамыз сауайымында, мұтпаймыз бір өтті орда бізді мұтпайдылар, бір-бірімізбен қатынап тұрамыз. О, Ногайский лигадың манесі
сүйтіпетілген дүниядан салойын ойлар бір-бірмен қатнасынды бетілген. Сонымен, сол мен проект, о, бек арузат, ел сайын қосыла береді қыралылар. На келік елда Венгриядан да, Австриядан да ойлар енді қосылақ деділер. Ма футболды сүйіндірген менім атам, Валера Аюбов, Валерий. Ол дөрт аға оладылар. Дөртеуде ойнағанлар, менде бірінші класстан берген футболға. Сонма менде келемен футбол ойнап. Мене 34 ясында ман, 34 ясында шейм футбол ойнап келемен. Бізім ауылда футбол қойылға йоқ болған. Басқа ауылларда болады, кетеді футбол. Бізде болып тұрған балларда машалла өседі. Онейділер бізге қарап-қарап орды онейді. Бізде бізім икон адамларымызге қарап бізде ойнамыз. Оларда сүйіп бізге қарап, бізге тартынып қарап ойнейділер. Шабденде яс-ясларда ойнейді. Бізде біраз икон яслар бізде бармыз Шабденде. Шабденді бізім Қарашай Шеркес Республикада біледілер. Ару команда біледілер. Мене 2016 жылда басқа дүниада барып кедік. Ноғайлардың ішінде ойнадық, бірінші орын алдық. Ендігісі әр ерде қайырда ноғай бар, бізім Шабденді біледілер. Еті ғыралдан келген футболшылар алдышы, олар үшін өз күшілерін сынадылар. Ама икон халқышылар алдыға біреуді де шығармадылар. Ұзақ Норвегияға босына келмегендерін көрсеттілер. Ноғай футбол лигасының финалына Шабден мен бірге Швецияның командасы шықты. Қызыл ойын тамамында Шабден ең ұшы болып танылды. Руслан Исунов Шабденнің қапысын қоршалайды, футболман кішкейінен ойнап келеді. Бізім хабарласуымызда өз ойларман бұлай беріседі. Футбол деген зат бізде ауылымызда бек көп болады. Мен біліп, мен қайым туғанлай, кішкелей футбол деген затты. Любой бала, по-моему, кішкелей футбол ойнап басайды. Топ беріледі балаға и топ ойнап басайды. Озат қойлақты, по-моему. Эм темболе сөйлеген Шабден, бүгінгі Шабден, қат Шабден, ару ойнайды, эм ару келіп көрсетеміз. И соны көре балаларды оны көріп тартыладар футболға. Сол замандар біз кеттік, топ таба алмай, язға бір топ алынады енді, сол көп язға бір топпан қаймау топ ертілса деп тігіліп, ойта айыртылса тігіліп, сөйтіп бір топпан бір кедеймен салой бір ел шығылатын еді. Әсіре бүгінгінде, Аллаға шүкір, өзі молодежда біраз өскен жастарда памық етеділер. Өзімізде советпенді старатыстымыз қайын памық етпеге. И бүгінгінде, йоқ деп айтпаға, назад йоқ, ойналмаймын деп футбол айтпаға, йоқ ондай зат. Неге десе, жастарда бар Аллаға шүкір. Амаға да қару да бар. И біраз мына жастарда, икон жастарда қайын бизнеспен айналысқан жастарда біраз-біраз памық етеді сол оны. И соман Аллаға шүкір бүгінгінде советте бар деп айтпақ олақ. Именно полерде болсын менен ару залда салынған полерде бар ауылда. Қайым топлар да бар, формалар да бар. И бірақ қамын басқа қаралаға байрақ үшінде памық етеділер. Қайым өзіңіз жиыламыз. Бүгінде возможностьлар бар Аллаға шүкір. Ана иларға көре намного көп возможностьлар бүгінде. Шабденнің Норвегияда еңулері Салай Қобан ноғайларына, әлі Салай Россияда яшайтаған ноғайларға икон қуаныш болды. Бізде именно біздің ауылымызда, біздің районда, республикада, аняққа көре, именно мен Норвегия көре. Именно біраз қаты деп көрем футболымыз біздің. Норвегиядағылар, именно сол Норвегияның өзіндегі. Міне біз барған жер Ослода, именно міне дворовой футбол дегенде біраз чуть-чуть слабый деп көрем почему-то біздікіне көре. А так басқа қаралар ген, не Голландия, не Рухаты еді. А яшауды алып қарасаң, яшауды. Норвегия қаралында онда яшау бегарымнан санам дере, біздікіне көре бегарымды яшау. И білмеймін, біздің қаралға орындардың жетпеген де көп-көп елге арышамайрық, әдем өз ауысып айрек. Орын яшауы жүрін ару. Ясыларды Осладан тап бір үйгітілерді қандай болып елықтылар. Қызулы ойынлар, тыс қыралдың яшау әллері ем еңді мәнелісі. Басқа қыралларда яшайтаған ноғайлар мантанысу ем айқасу бізге бар затта қызықлы еді. Бұ еңгу, бұ елығыз өсіп келетаған балаларды футболман кәрлемеге тағы да бек дәурендірді.
Сөйлігі заманда футбол ол тек ойын туыл, ол дослық, ол сынау, ол яшау. Бүгінгі балаларда спорттың қайсы түрлісі менде кәрлемеге амаллары бар. Ол амаллар 40 ел арттағыннан, әлі 10 ел арттағыннан да басқаланады. Көпке егі болады. Айтпаға қысайларында қар яуып майданда ойнамаға амал болмағанды. Икон халқ ауылының футболшылары өз үйренулерін Ноғай районының орталығында, Еркен шахарда спорт комплексінде ұзғарадылар. Бұ Мекан федералық программаның қалығында әлігі заманға келесілі болып құрылған. Ем мұнда елдің қайсы шағында да спортпан қарлемеге амал бар. Неше бір елдердің бойында Ренат Найманов Шабденнің кішке кубының тренер болып құлығы төді. Өз балалардың жетімсілер ақында икон үктемлікпен хабарлайды. Салай группаларды явамыз біз. Кішке группамызда бар, ортаншы группада бар, икон группада бар. Енді юниорлармен де ойнаймыз. Бізде солу қысып келгенде, қыста мынемінде ойнадық, қаймын район өттік, районны ойнадық. Неде республикада Салы республика ойнайды, балларман көжіне мәш деп турнир бар бізде, сероссийский. О турнирде де финалға чықым еттікті, о финалда біраз нетті, артеке ару спортсмені диверлерді, ондан бізім үш баламыз кетті, ару баларымыз етпеді, бір екі бала, екі біреуімен еңгілдік Хабеске районға. Салайда болмаса, еңгек деп ойланамыз. Оны спорт, бүгін еңгесін, ертең еңгілесін, уф. Республикада второй месте дағайым, яман туды білемін. Шабденнің тренерлерінің бірісі Алибек Катагановтың белгілеуіне көре, бүгінгі күнде Шабденде неше бір арқа футболшылар ойнайдылар. Соның үшін яслар көп сынасыларда қатынаспаға амал табадылар. Енді манелісі сол сынасыларда етімісілерді табадылар. Оғаша түнеулерді республикамызда озған қысқа алдышылығы болады. Онда бізім Ноғай ясларымыз бірінші орында алдылар. Сауғайда Все 2005-2006 год командамыз бар баллар, бек ару баллар, сорды көтеріп тұрамыз, республикада да ойнайдылар, лака болға да барадылар, все гейске де баряқлар, бек ойнайдылар балларымыз. Топларымыз да бар, формамыз да бар, маничкаларымыз да, инвентарымыз полностью бар. Бізге помогает етан Беслан, глава Беслан Китаев. Молодежіміздің кішкі футболистлерімізге бек помогает етеді. Адеп сауай жатымызда Аллаға шүкір пака бар. Ну, біраз көп болса да, деп айтақтымыз. Шет қағылып қалақты футбол. Неге десеңіз, бізде икон команда барды, Шабден. Көп зат еңеді Шабден икон командамыз, бек ару команда. Ина молодой ясларымыз сорға тартылады. Орда ойнағылар келеді дальше. Шабден икон команда кірмеге, бізде сей юнашески командамызды бар енді. Со юнашески командадан 5 адемді аляқ боламыз уже икон команда. Бізде Шабденде сауай затта уже орнасқан. Юнашалар иконге көшеді, кішкелеріміз юнаша көшеді, сүйт барады бізде уже бір 10-15 ил барады үйтіп. Республикада ондай командалар вообще практически жоқ. Футбол ойнаман ойнамаға сүйген яслар Ноғай районында сау дүниядағындай болып табыладылар. Футбол мен қызықсынғаннар спорттың сосы түрлісіне дайым алал болып қаладылар. Тек Шабден клубының сөйлігі қатынасушылар туыл, әлі орта ясларына келгеннер де бұ ойынға алалықты сақлайдылар. Айтпаға икон халқ ауылында мектепті 20-30 ел артта бітіргеннер әр язылық яз айларында жиылып базласылар ұзғарадылар. Сонан себеп футбол ойыны ясына қарамай әдемлерді өзіне тартады, біріктіреді. Шабденде түрлі елларда ойнаған спортшылар икон халқ ауылынан футбол клубының келектегісі бойлағына бірде шекленмейділер. Сағынаман
құшақ яйым мен алайым көгімде кім көздеріңе мерім тоймай мен Бәлі радио тыңлаушылар, сіз тыңладыңыз «Бізде республикада» деген беруімізді, оны сізге де вазірлегенлер звукорежиссер Ансар Кубанов, ем журналист Алимат Матакаева. Мен болсам сізден аманласамын, яқшылық паңалыңыз.